Бүгін облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев құрмет орденінің иегері Бақыт Нұртазаевты мерейлі 70 жасқа толуымен құттықтады. Бақыт Әбдіғаппарұлы ауыл шаруашылығы саласының майталман маманы. Ол өңірдегі күріш шаруашылығының өріс алуына үлкен үлес қосқан қайраткер. Сондықтан мерейтой иесіне аймақ басшысы өңір жұртының атынан алғыс айтып, облыстың құрмет грамотасын табыстады. Бақыт Әбдіғаппарұлы өңірдегі күріш шаруашылығының тынысын кеңейткен маман. Ол өңірдегі түгескен Қарауылтөбе 3-ші интернационал ауылындағы тұқым шаруашылығының материалдық техникалық базасын жетілдірді. Алғаш болып Ресейдегі маңдайалды күріш институтымен тәжірибе алмасу арқасында лидер және янтар сорттары сырдың егін даласында жерсіндіруге үлес қосты. Бүгінде біздің облыс еліміз бойынша күрішке қажеттіліктің 90%-ын жауып отыр. Осынау жетістікке жетуге Бақыт Әбдіғаппарұлы ерекше еңбек сіңірді. Облыс әкімі биыл мерейлі 70 жасқа толған қайрат Әткерге жылы лебізін аймақ жұртының иығына шапан жауып, облыстың құрмет грамотасын табыс етті. Қазақ қай кезде де өнеге жақсы болса, өріс кеңейеді деген даналы сөзбен бас иген. Соның бір көрінісі аймағымыздың әлеуметтік, экономикалық, мәдени, рухани дамуына ерекше үлес қосқан азаматтарымызды ардақтап, бүгінгідей құрмет көрсету шараларын өткізу дәстүрге айналуда. Бүгін ел дамуына елеулі еңбек сіңірген Жаңақорған ауданының құрметті азаматы, құрмет орденінің иегері Нұртазаев Бақыт Әбдіғаппарұлының 70 жасқа толған мерейтойының құрметіне арнайы бас қосудамыз. Ғибратты ғұмырында мәнді де мағыналы ғұмыр кешіп, кіндігі байланған еліне адал қызмет етіп, зор абыройға, сый құрметке бөленген салихалы аға буынның арасынан Бақыт Әбдіғаппарұлының тұлғалық келбеті мен адами болмысын ерекше көреміз. Жиында мерейтой иесімен қызметтес болған азаматтар Бақыт Әбдіғаппарұлының тұлғалық келбеті, іскерлік қабілеті туралы ой бөлісіп, пікір алмасты. Азамат Абимолда, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда, телеарнасы.